Спорт денсаулық кепілі. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінде дәстүрлі денсаулық спартакиадасы жалауын көтерді. Осымен 65-ші рет ұйымдастырылып отырған додаға 7 команда қатысуда. 200-ден астам жоғары оқу ордасының оқытушылары 3 күн бойы баптары мен бақтарын сынға салмақ. Толығырақ келесі бейне материалда. Махамбет университетінде денсаулық сақтау спартакиадасы 1928 жылдан бері өткізіліп келеді. Соңғы 2 жылда пандемиядан кейін қайта жалғасқан сайыстың мақсаты оқытушылар мен профессорлар құрамы арасындағы салауатты өмір салтын насихаттап, ұжым мүшелері спортқа баулу болып табылады. Биылғы спартакиаданың ерекшелігі дене шынықтыру мен спорт факультетінің студенттері мен оқытушылары қатыстырылмады. Барлық командалар осы оқу орнындағы өзге факультеттерден жасақталған. Спартакиада спорттың 6 түрінен 3 күнге жалғасатын болады. Жоғары оқу орнының құқық пәндері кафедрасының оқытушысы жас маман Қайырбек Досжанов спартакиадаға алғашқы рет қатысып отыр. Оның айтуынша, осындай шаралар ұжым мүшелерін бір-біріне жақындатып, спортты жанына серік етуге зор ықпалын тигізеді. Бұл енді қысқа үзіліс уақытында оқытушылардың келесі оқудың келесі шартына рухын жандандырып, олардың арасындағы бірлігін артырып, жаңа бір рухпен осыны бастауға ұйымшылдық алып келетін жақсы бір үрдіс. Жарыс Қазақстан Республикасы Дене шынықтыру және спорт комитетінің ережесіне сәйкес өткізіліп отыр. Сайыстың тағы ерекшелігі бір спорт түрінен өнер көрсеткен қатысушы екінші түріне қатысуға құқы жоқ. 3 күн бойы волейбол, шахмат, дойбы, үстел теннисі, дартстан шеберліктерін сынға салса, 4-ші күні тамаша табиғат аясында шаңғымен серуен құрады. Спартакиаданың қорытындысында осы жоғары оқу орны бастауыш кәсіподақ ұйымының жүлделері табыс етілетін болады. Жаңағы 6 спорт түрі бойынша үздік ойыншылар, үздік қорғаушы, үздік шабуылшы тағысын тағы арнайы номинациялар беріледі. Жаңа спорт түрлері бойынша бірінші, екінші орын иегерлері және жалпы командалық есеп бойынша жүлделі бірінші, екінші, үшінші орын алғандар осы университеттің бастауыш кәсіподақ ұйымы тарапынан арнайы ауыспалы кубокпен бағалы сыйлықтармен марапатталатын болады. Сонымен қатар дәстүрлі сайыс қорытындысы негізінде университеттің құрама командасы жасақталып, қалалық, облыстық деңгейде өткізілетін додаларға қатысады. Лұқпан Ерев, Рүстем Мешжанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.